Орыс мәдени орталығының қызметкері әрі оқушысы Юрий Михуля қазақ қолөнерінің дәріптелуіне өз үлесін қосуда. Менің ұлтым орыс болады. Мен 2000 жылы Алматы облысында дүниеге келдім. 2002 жылда біз Қарағандыға көшіп келдік. Осы Қарағанды қаласында 2007 жылы Әлихан Бөкейхан атындағы нөмір 76 орта мектебіне мен оқуға түстім. Ол кезде мен мектепке барғанда бірде бір сөз қазақша білмейтін едім. Анамның айтуы бойынша мен өз еркіммен бардым. Анам соны қолдап, болашақта елімнің бетке ұстар азаматы болады. Осы еліне қызмет етеді деген оймен қазақ мектебіне берген болатын. Сөйтіп бірінші сыныптан бастап 9 сыныбын мен қазақша бітірген болатынмын. Мен ауылда өспедім, менің балалық шағымның барлығы осы қалада өскен болатын. Жан-жақ көршілердің барлық балалары өзге ұлт өкілдері болды. Бізде өзбек ұлтынан да, қырғыз ұлтынан, қазақ ұлтынан, орыс ұлтынан балалар өте көп болды. Олардың барлығы енді ортақ тіліміз болмады. Яғни мен балалық кезімде мен қазақша білмейтін едім. Мен олармен қазақша сөйлесе алмадым. Бірақ мектепке барғаннан кейін қазақша үйреніп, біраз уақыттан кейін мен олармен қазақша сөйлесіп кеттім. Тек қана шығармашылық жағынан емес, жан-жақты дамуға тырысамын. Шығармашылық мен үшін өте қызықты болып табылады, сондықтан мен осы қобыз аспабында үйрендім, мәнерлеп оқу сайыстарына қатыстым. Одан бөлек жаңағы біздің достық үйінде Евгения Шульц айналысатын шараларға қатысып, біздің достық үйінің әрбір қабырғасында сол кісінің керемет туындылары ілініп тұр. Соларға қарап, мен кішкене өз шабытымда оянды. Сондықтан мен осы достық үйіндегі шығармашылық үйірмелерге қатысып жүрмін. Юра, маған түсіндіріп кетесің, мен мынандай нені бұрын кездестірмеген екенін өзім де таң қалып отырмын. Сүйектерге басылған ою өрнектерді байқап отырмын. Қазір біз немен айналысамыз, қандай өнердің түрі, маған айтып кетесің? Иә, жаңағы біздің достық үйінде бұл жаңа бастама, жаңа жобалардың бірі болып табылады. Яғни бұл мысалы қандай ұлт өкілі болмасын, әсіресе қазақтарды алатын болсақ, олар үшін мысалы сиыр, қой бар, иә, ет болған, жүн болғанда оған қарамастан осындай сүйектерді біз қазіргі уақытта өңдеп, оларға әртүрлі ою салып жатырмыз. Мен осы шығармашылықпен айналысып жатқаныма көп уақыт болмады. Оларды енді жастарды осы шығармашылыққа баулуға өз үлесімді қосамын. Менің ойымша бұл өте қызықты, өйткені мынау сүйектерді қарап отыратын болсақ, бұл жерде бізде археологиялық зерттеу кезінде тасқа, тауға қашалған әртүрлі ою өрнектер, суреттерді біз осыған бейнелейміз, яғни біз өзіміздің тарихымызды құрметтейміз. Мына сүйектерді құрғатып әбден тазалап алып келген екен, бұл сүйектерден қазір не жасаймыз? Бұл сүйектерді біз ең алдымен өңдеп аламыз, яғни тегіс етіп осы арнайы құрылғымен оны өңдеп аламыз. Және оған қоса осындай көптеген құралдардың көмегімен сүйектерді өңдеуге болады. Өзіңіз істеп көрсеңіз. Жақсы көрмедім. Мен істегеніңіз көрген жоқ па? Осынсыз. Қаштап, қаштап. Сүйекті осындай тегіс жағдайға дейін біз тегістеміз керек. Қалай ұнады ма? Иә, болмай емес екен. Көзге не түсіп кете ма деп кішкене қорқақтап отырдым. Сүйектің ұсақ қиындылары оңай емес, бірақ үйренуге болатын сияқты. Иә, жалпы тағы да айтып кететін болсақ, бұл сүйектің өзінің пішініне байланысты, иә, әртүрлі шығармашылық туындыларды, иә, өз қиялымызда жүрген, иә, өз өмірімізде жүрген туындыларды жасауға болады. Тек өнер адамның ғана мен әлеметіне сұлулықты ойлаймын. Ғажап өнердің түрі екен. Керемет. Мен ерекше әсер алдым мүмкін.
нас открылся центр. Достық үйіні халық өнері орталығы ашылған сәттен бастап, біз қазақтың халықтық қолөнерін жаңғыртамыз деп шештік. Менің ойымша, қазақтың қолөнері біздің замандағы өнердің ең асыл түрі. Жүннен жасалған бірнеше бұйымдарды мен шетелдерге де шығардым. Шетелдік азаматтардың біздің қолөнер бұйымдарын сүйсініп қарағанын көргенде, қуанышым қойныма сыймады. Жұмысымыз осылай жасалады. Бүгін біз сіздермен бірге осындай киізді дайындайтын боламыз. Киіз сол қазақтың ұлттық қолөнері болып табылады. Бұл киізді дайындау үшін бізге су керек, осындай түрлі түсті жүндер керек, және де сұйық сабын керек. Ал енді бірге істеп көрейік. Бізде қыстың суреті болады. Қысты бейнелейміз. Осындай жүнмен істеген соң, әрі қарай біз арнайы торда алып, соның үстінен су мен сабынды себеміз. Қойдың жүнін алдымен алып, оны алдымен тазалап, су мен жуып, кептіріп, содан соң түрлі түстерге бояп, содан соң пайдаланамыз. Осындай киізден әртүрлі сөмкелер, әртүрлі тондарды жасауға болады. Уақытымыз болған кезде біз әрқашан келеміз, бөлінеміз. Және де жақсы бір сурет істеп жатырмыз қазір. Менің ұлтым Әзербайжан ұлты. Ал мен орыспын. Менің осы достық үйіне келгеніме 2 жыл болды. Енді 2 жылдың ішінде көп нәрсеге үйреніп қалдым. Ол мысалы біреулерден бірі ол міне көріп тұрсыз алдымызда тұр. Енді жұмыс істеп жатырмыз, сол үшін уақытымыз болған кезде келеміз. Мен негізі осы үйірмеге жаңадан келген оқушымын. Сондықтан осындай көп нәрсені білмеймін әлі. Әзірше біз осындай картинада істеуге үйреніп жатырмыз. Бұл менің 2-3 сабағым. 2-3 сабағым. Алдымен 1-ші сабақ бізде таныстыру болды. 2-ші сабағынан бастап біз уже осындай картинада суретті жасауды бастадық. Енді біздің мұғаліміз, ол бізге әрқашан көмектесе. Оның аты жөні Евгений Шульц. Оған көп-көп рахмет айтамыз. Орыс мәдени орталығындағы өзге ұлт өкілдері қазақтың салт-дәстүрін жақсы меңгерген. Мұнымыз күйі қапты. Біз бүгін осындай отбасылардың біріне қонаққа келдік. Қонақтар келгенде мантр жасаймын обязательно, ет асамыз, қазы осы бәрін, салаттарын бәрін жасаймыз сол. Данный момент бауырсақ елеп атырым, көрейміз қалай ингредиенттар қандай кетеді екен. Жана мен жылы сүтке дрожжы қостым. Қан кішкене, одан кейін бір міне 15 минут өтті, қазір 15 минуттан кейін мен бір жұмыртқа кішкене екі кішкентай қасық сұйық май қоямын. Одан кейін ұн саламын. Соның бәрін мен балаларым бауырсақты жақсы көреді, содан кейін мен күнде сол балаларға бауырсақты пісіремін. Дәм көріңіздер. Жана жұмыртқа қостым. Енді кішкене, қазір кішкене ғана қосам сұйық майды. Онды әде 53-пен етем. Кислородын оны алсын. Сонда қамыр күшті көтеріледі. Балаларының жолдастары келеді. Бауырсақ сұрайды. Тәте, бауырсақты беріңізші. Бауырсақтарыңыз тәтті болатыр деп. Балаларын айтады. Мамаларын айтыңызшы бізге рецепт берсін деп. Біз пісіреміз. Толқым шықпайды деп. Балаларға анда санда торт пісірем. Қолымнан келетін. Капкейк пісіретін. Магазиннен ештеңе сатып алмаймыз. Міне. Осындай жұмсақ болу керек. Қамыр. Болды уже. Оны қоспаймыз оған. Жаңағы елеген шашкамызға қоямыз. Енді орамалмен, әлде мешочкпен
жабамыз қамырды. Е, содан кейін жарты сағат, бір сағат дайын біздің қамырыз. Одан кейін бауырсақ пісіруге болады. Енді ақындап жаямыз. Тон майым, мені майым қызбадыр. Табаққа бумажный салфетка қоямыз. Бауырсақты алғаннан кейін мынау салфетка сұйық майды өзіне сорады. Сонда бауырсағымыз майлық қатты болмайды. Міне бауырсағымыз кішкене қызды. Енді алып мына ауыстырамыз. Екінші жағында жәрі тетеміз. Ар жақтан бауырсақты салғанда 1-2 минут, одан кейін тағы ауыстырамыз болды. Солай бәрін бауырсағымызды пісіреміз. Андасында қараймыз. Міне, бауырсағымыз дайын. Мынау қапырыға алып, кішкене тамызып, сұйық майымыз кішкене кетсін. Мынау жаңағы салфеткаға саламыз. Мен 35 жастамын. Тұрмысқа қазаққа тиедім. Өзім Қарқаралы жақта, Егінбақта өскен. Біздің бәрі көршіміз қазақтар. Сол жақтан кішкентай кезімнен бастап, мен қазақтың дәстүрін бәрін білем. Біз бауырсақ пісіреміз, шірпе пісіреміз. Үлкен тойлар, мерекелер болғанда беш бармақ асамыз етінің бәрін. Үйге қонақтар, көп қонақтар келеді. Біз неге өзім ауылда оқыдым, орыс мектебінде оқыдым. 11 класты бітіріп, осы жаққа Қарағандыға көшіп, оқуға түскен техникумға бухгалтер. Одан бір 10 жылдай магазинде жұмыс істеп, жаңа күйеуімді кездесіп, сонымен бір осы 11 жыл болды, екеуміз бірге тұрамыз. Ол 5 баламыз бар, 4 ұл, 1 қыз. Үш ұлым оқиды, екеуі кішкентай садикке бармайды, үйде. Сол кішкентай өзіміз осындай семья. Біз балалармен үйде қазақша сөйлейміз, күйеуімді қазақша сөйлейміз. Балаларымыз бәрі қазақша түсінеді. Екінші ұлым қазақша айтады, сұрақтарын айтсам. Басқалары жауап бере алмайды, бірақ та түсінеді. Балалардың аттары бәрі қазақ. Үлкен ұлым Руслан. Екінші ұлым Аслан, үшінші ұлым Айбар деген. Оның ата мен енем бірге атындарын қойып. Төртінші ұлым Ануар, бесінші қызым Аида деген. Қазақтардың нелерін, дәстүрлерін бәрін не деп айтуға болады. Жақсы көрем, сол өзім бәрін үйрендім, ешкім үйреткен жоқ өзім. Ауылда тұрғанда біздің бәрі көршілер соның қазақ нелерін бәрін пісіріп, содан кішкентай кезінен көріп, соның уже қанша жыл болды, өзім бәрін пісіріп жатырмын. Магазиннен ештеңе сатып алмаймыз, бәрін өз қолымнан пісіріп, соның бәрін балалар өздері соның тәттілерін жейді.